Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрістің тақырыбы термодинамиканың екінші бастамасы. Дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар. Бірінші, термодинамиканың екінші бастамасы. Екінші, Планк және Клаузиус тұжырымдамасы. Үшінші, термодинамиканың екінші бастамасының екінші текті мәңгілік қозғалтқыш жасауға тыйым салуы. Төртінші, циклдардың техникада қолданылуы. Термодинамиканың бірінші заңы жылу, жұмыс, ішкі энергияның өзгерісі арасында сандық байланыс орнатады. Бірақ процестің бағытын анықтамайды. Термодинамиканың екінші заңы табиғатта өтетін процестің бағытын көрсетеді және сипаттама береді. Термодинамиканың екінші заңының бірнеше тұжырымдамалары бар. Жылу өздігінен аз қамтылған денеден қатты қыздырылған денеге өте алмайды. Бұл Клаузиус тұжырымдамасы. Нәтижесінде жылу толығымен жұмысқа айналдыратын периодты процестің болуы мүмкін емес. Бұл Планк тұжырымдамасы. Енді біз бұл жерде Маркс пен Планктың өмірбаяндарына келетін болсақ, бұл Маркс Планк Кельн қаласында заңгер отбасында туған, Мюнхенде гимназияны бітіріп, 85-89 жылдары диссертация қорғағаннан кейін Берлинге сабақ береді және Кельн қаласында. Ал Рудольф Клаузиус 1822 жылы дүниеге келген. Кёслинде туған, Берлин университетінің курсын бітіріп, артиллериялық мектепте оқытушы болып қызмет жасайды және 55 жылдан бастап жоғарғы политехникалық мектептің Цюрих университетінің профессоры болады. Енді Планк тұжырымдамасына түсініктеме беретін болсақ, Карнот циклында қыздырғыштан алынған жылудың тек кубір бөлігі ғана жұмысқа айналады. Ал басқа бөлігі Q2 қолданылмай суытқышқа беріледі. Егер сырттан алынған барлық Q жылуды суытқышқа бермей, толығымен жұмысқа айналдыратын двигатель жасалса, онда мұндай двигательдің пайдаласер коэффициенті бір болып, ол әртүрлі температурасы бар екі денені, яғни біз күн қарастырып отырған қыздырғыш пен суық қолды қажет етпейді. Оны екінші ретті мәңгілік двигатель деп атаған. Сонымен термодинамиканың екінші заңынан шығатыны кез келген периодты жұмыс жасайтын жылу машинасы үшін жылудың бір бөлігін суытқышқа беру, жылуды жұмысқа айналдырудың қажетті шарты болып табылады. Қорытындылай келетін болса, нақты двигательдердегі процесс қайтымсыз және двигательдер Карнот циклын орындау мүмкін емес. Сондықтан нақты двигательдердің пайдаласер коэффициенті Карнот циклының пайдаласер коэффициентінен әрқашан кіші болады. Техникада пайдаласер коэффициенті Карнот циклының пайдаласер коэффициентіне жақын болатын циклдарды қолдануға тырысады. Мысалы, іштен жану двигательдеріндегі процесстер тұйық болмайды. Себебі шығып, суығандағы жанған оның алғашқыдағы отынның жұмыстық қоспасымен және ауамен дәл тепе-тең келмейді. Әйтсе де термодинамика бұл процесстерді қайтымды, ал циклды тұйық деп санайды. Яғни двигательдердің идеалданған циклын қарастырады. Бұл кезде
двигательдердеги накты процесстин ерекшеликтерин, двигательдердин идеалданган циклына түрлү түзөтүүлөр енгизүү аркылуу эскереди. Иштен жануу двигательдеринде жылуудун кабылдануу менен бирге үч түрлү цикл колдонулат. Биринчи, бул тұрақты көлем кезіндегі, яғни V тең константы, отты циклы. Екінші, қысым тұрақты болған кездегі, яғни P тең константы, дизель циклы. Үшінші, жартылай көлем тұрақты, яғни V тең константы, жартылай қысым тұрақты, яғни P тең константы кезінде ұсалатын Транклер циклы. Енді Клаузиус теоремасына келетін болсақ, бізде термодинамиканың циклдық процестерден шығатыны пайдалы әсер коэффициенті ол Q1 минус Q2 бөлінген Q1-ге тең болады. Бұдан кейін біз Карнот циклындағы өрнектерді түрлендіре келе алдыңғы сабақта Карнот циклының пайдалы әсер коэффициентінің Q1 минус Q2 бөлінген Q1 яғни қыздырғыш пен суытқыштың температураларына тәуелді екендігін анықтады. Енді осы формуланы түрлендіретін болсақ, онда біз Q1-дің Q1-ге қатынасы Q2-нің Q2-ге қатынасына тең болатындығын ала аламыз. Берілген жылу мөлшерінің қыздырғыш немесе суытқыштың температурасына қатынасы келтірілген жылу деп аталады. Бірінші формула. Карнот циклында газдың изотропты ұлғаюы және сығылуы кезіндегі келтірілген жылулары бірдей болады. 1AnB1 жолымен жүретін тепе-тең циклды қарастырайық. Экранда суретте көрсетілгендей. Тура А және кері Б өту сызықтарын қиятындай шексіз жақын орналасқан адиабата сызайын. Яғни суретте көрсетіліп тұр. ПВ диаграммасында тепе-тең цикл қарастырылған. Әрбір кесіндінің ортасынан изотроптар өткізейік. Яғни мынау біздің адиабаталық сызықтар, мынау біздің изотроптар. Не суретте көрсетілгендей. Онда А және Б сызықтарының әрқайсын шексіз жақын изотроптардан тұрады және оларда жұмыс зат ТА1, ТА2 тұрақтылары бар бір қатар қыздырғыштардан және D'QA1, D'QA2 жылу алады. Және ТБ1, ТБ2 температуралары бар бір қатар салқындатқыштарға D'QB1, D'QB2 жылу беріледі деп есептейміз. Ал суреттегі әрбір ауданша Карнот циклын береді. Осындай әрбір циклға келтірілген жылудың теңдігі туралы бірінші формуланы қолданайық. Яғни D'QA1 бөлінген TA1 тең D'QB1 бөлінген TB1 немесе D'QA2 TA2-ге D'QB2 TB2-ге тең болады. Бұл екінші теңдеу деп белгілейміз. Алынған өрнектерді қосатын болса, онда D'QAI бөлінген TAI тең қосынды D'QBI бөлінген TBI-ге үшінші өрнек пайда болады. Бұдан жүйе бір күйден екінші күйге өткенде
келтірілген жылулардың қосындысы өту жолына пішініне байланыссыз. Бұл Клаузиус теоремасы. Енді Клаузиус теңдігіне келетін болса, қайтымсыз процестерді қарастырайық. Ол үшін Карнот теоремасы тақырыбындағы 7-ші формула орындалады. Яғни бізде Q1 минус Q2 бөлінген Q1, Q1 минус Q2 бөлінген Q1-ден кіші болады. Бұны әрі қарай түрлендіретін болсақ, жаңағы бірінші теңдеуге сәйкес, онда Q1-дің Q1-ге қатынасы Q2-нің Q2-ге қатынасына кіші болады. Бірінші теңдеудегі Q1 бөлінген Q1-ден Q2 бөлінген Q2 және төртінші теңдеудегі Q1 бөлінген Q1 кіші Q2 бөлінген Q2-ден формулаларын біріктірсек, онда Q1-дің Q1-ге қатынасы Q2-нің Q2-ге қатынасына тең немесе кіші болып шығады. Мұндағы теңдік белгісі қайтымды теңсіздік белгісі қайтымсыз процеске жатады. Яғни бұл теңдеу Клаузиус теңдігі деп аталады. Денеге қыздырғышқа берген Q, ал дене салқындатқышқа берген Q жылуын теріс деп есептесек, олай болса Q1 бөлінген Q1 плюс Q2 бөлінген Q2 нөлден кіші немесе тең. Жалпы түрде алатын болсақ, жылудың температураға қатынасының қосындысы 0-ге тең немесе одан кіші болады. Дененің күйі үздіксіз өзгергенде қосындыны интегралға ауыстырамыз. Яғни интегралды d^3 бөлінген t 0-ге тең немесе кіші. Бұл формула термодинамиканың 2-ші заңының жалпы өрнегі болып табылады. Және оны Клаузиус теңдігі немесе теңсіздігі Клаузиус теңсіздігі деп атайды. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.